Егер оның әуреті жабық болатын болса, әуреті жабық болатын болса, басында орамалы болатын болса, бұл бір үлкен күнә істеді, харам істеді деп айту қиын. Себебі әуретін жауып, мысалы көшеде де жүреді деген секілді. Бірақ екінші тұрғыдан қарау керек, бұған әдеп ақылақ тұрғысынан. Бұл қаншалықты әдеп ақылақ тұрғысынан дұрыс. Яғни шариғатта харам болмаған нәрселердің барлығы, харам болмаған нәрселердің барлығы істеуге болатын істер екен деп түсінуге болмайды. Әдеп ақылақ деген нәрсе бар. Мысалы, адамның жұрттың көзінше қақыруы, түкіруі, мысалы мұрын тазалауы, енді шариғат тұрғысынан оған нақты харам деген ешқандай дәлел жоқ, бірақ әдеп, ақылақ, басқаларға құрмет деген нәрсе бар. Енді негізінде әйел адамның жүрісі, тұрысы, іс-әрекеті барлығы жасырын болуға негізделген. Мысалы, фиқ кітаптарында көреміз. Әйел адам құлақ қаққан, жалпы тәкбір тахрима жасаған кезде қолын құлағының деңгейінде көтермейді, бұны көкірек деңгейінде көтереді және көкірегінің үстіне қояды дейді, сәждеде тұрған кезде де жинаңқы тұрады. Соның бір себебін түсіндіріп кетеді фиқ кітаптарында. لِأَنَّ أُمُورَ الْمَرْأَةِ مَبْنِيَّةٌ عَلَى السَّتْرِ. Себебі әйел адамның іс-әрекеті сол жасырын болуға негізделген дейді. Ал енді оны мысалы қойып қойса, оның неше түрлі бұзық ойлы ер адамдар бар, қарайды, оның қандай екен, сұлулығы қандай екен, басқа екен деп, яғни оны кейде ләззатпен қарап жатса, бұл қыз соның яғни кейде көз зинасына баруына да себеп болып жатады. Оны әткеріп, тойып қарау, ләззаттанып қарау, бұл негізі шариғатымызда тыйым салынады. Ал енді ол қарындасымыз тұрмыс құрған болса, әлбетте бұл мүлдем ерсетерлік болып табылады. Неге? Себебі оның жанында ері бар, одан кейін ері де өзінің әйелін қызғануы қажет. Ол әлеуметтік желіде тұрған екен, оны қанша адам көреді, оны тамашалайды. Ал мұсылман адам өзінің әйелін, әпкесін, қарындасын, махрамдарын бөтен еркектерден қызғана білуі қажет және қолдан келгенше соларды қорғауы керек.